Тағдыр талқысы. Ол қыз әбден есіріп кетті. Ұятсыздық аздай, енді ұры болып шықты. Әжей! Не болды? Маған бұл білезіктерді осы қыз сатты. Мына білезіктерді сатсам бекен. Бірақ бұлар Матхоридікі ғой. Қазір Матхоридің заттарын бағалау маңызды емес. Оның жаны жай тапқаны маңызды. Тірі кезінде Матхори көп азап шекті. Ал енді оның жаны тынышталғанын қалай. Матхоридің терафині міндетті түрде өткізіледі. Педникар, мен сені кейін шақырам. Жарайды, ханым. Жоқ, жоқ, жіберіңіз. Жіберіңіз мені. Жоқ, жоқ, жоқ. Анаңның терафинін ұйымдастырғаныңнан не пайда? Сен оны масқара қылдың. А? Хануприяның білезіктерін ұрлап алғаның не? Жауап бер. Апа, Кальяниге бұл білезіктерді сатқызған менмін. Сен не дедің? Бұл білезіктерді сен сатқыздың ба? Жауап бер, Ануприя. Бұл жәдігерлер 100 жыл бойы әулетімізде болды. Не үшін отбасылық жәдігерлерімізді сатуға мәжбүр болдың, Ануприя? Жауап бер. Маған ақша керек болды. Ақша керек болса, менен сұрауыңа болар еді. Жоқ, тәте, мен бұған сенбейм. Сіз Калианиді құтқару үшін өтірік айтып тұрсыз, солай ма? Жоқ, Атарф. Маған ақша керек болды. Бірақ, тәте... Женгем, білезіктерді ұрлаған мойындады ғой. Сен неге араласып тұрсың? Сен Паллавидің інісісің, бөтен адамсың. Сондықтан біздің істерімізге араласпаған жөн болар. Әйтпесе сен де жазаланасың. Бәрімізге белгілі, апам бәріне бірдей қарайды. Калиани қателік жасаған кезде, апам оны жазалады. Ал енді женгем қателік жасады, апам оны міндетті түрде жазалайды. Солай ма, апа? Ол жазасын алады. Сенен соңғы рет сұраймын. Сонша ақша не үшін қажет болды? Жауап бер, Ануприя. Үндемеуіңнің бір себебі бар ма? Әлде нағыз ессіздік пе? Білмей тұрмын. Бірақ саған мынаны айтайын. Сен мені жерге қараттың. Өзіңнен күмәндануға мәжбүр еттің. Егер ата-бабамыздың асыл бұйымдары сен үшін құнсыз болса, онда оларды тағуға құқың жоқ. Әшекейлерді шеш! Сенің жазаң әлі біткен жоқ. Ганеш Чатуртхи күніне арналған прасадқа қажетті дәмдеуіштердің бәрін сен ұнтақтайсың. Және есіңде болсын, прасад қыстақтағы әр бір үйге берілуі тиіс. Тәте! Жетер! Апамның не дегенін естімедің бе? Шеш әшекейлерді, кел мен саған көмектесейін.
Sırğandı özün şişesin be, elde men şişip bereyim be. Şiş. Tezirek. Мен осы күнді күтібем. Ануприяның бүкіл отбасының алдында масқара болғанын қаладым. Бірақ қазір Ануприя қорланып жатқанда, мен неге қуанбаймын? Бұл неге маған дұрыс емес болып көрінеді? Сымге арналған заттар неге шашылып жатыр? Мұны кім істеді? Мен істедім. Сен неге бұлай істедің? Бұл заттар Матхоридің 13 күндігіне арналғанын білесің бе өзің? Бұл заттардың Ananın tirafinine kerek ekenin bilsem, olardı eş kaşan şaşpas edim. Bırak, amalım ne? Sağan katta aşulanğanım sonşa, aşuuma iyi bulamay kaldım. Bugün senin kesirinden, senin kesirinden tete mäjege ötürük aytuğa mäjbür bol. Sen üşin keşirim sırauğa mäjbür bol. Tıpta jazalandı. Kalyani, men bir närseni bilem. Tätem öz bileziklerin Саған сатуға берген жоқ. Айтпақшы, кешірім өтінем. Мен сенен емес, апаңнан кешірім сұрадым. Бірақ бір нәрсе үшін кешірім сұрағым келеді. Апаңның күлі салынған құмыра менде. Не? Оның күлі салынған құмыраны неге ұстайсың? Қалай датың барап? Неге? Каляни, сабыр ет, тыныштал. Мен апаңның күлін қауіпсіз жерге қойдым. Бірақ күл салынған құмыра керек болса, әжеге шындықты айтуыңа тура келеді. Оған тәтем саған өз білезіктерін сат деп бермегенін, және білезіктерді оның бөлмесінен ұрлап алғаныңды айтуың керек. Әжеге барып шындықты айтасың, ұқтың ба? Ахилия жеке жайы. Алды мен қателік жасайсың, содан кейін жазаланасың. Қабағыңды түйесің. Женге, ұнтақ барлық жерге шашырап жатыр, абайласаңшы. Апа, тәте, тәте оны қойыңыз. Кім не десе де, өз басым сізді әжемнен сұрамастан, білезіктерді сатат дегенге сене алмайым, тәте. Сізді бір нәрсе мазалап жүр. Siz bir deneni bizden jasırıp jürsiz. Aytıñızşı. Alo. Anupriya, bul men. Atulman. Ануприяның білезіктерді не үшін сатқаны белгісіз. Егер оған ақша керек болса, онда маған айтуына болар еді ғой. Ол соншама ақшаны не істейді? Сәлеметсіз бе, ханым? Сәлемет бе. Бұл Ануприя ханымға. Жақсы. Мына жерге қол қойыңыз. Мұнда ма? Сау болыңыз. Алло, Ануприя, халің қалай? Мен сенен кешірім сұрауым керек. Бірақ
саған тағы бір өтініш жасау үшін хабарласып тұрмын. Мен түрмеде хат-қалта жасап, ақша тауып, поштамен саған азырақ ақша жібердім. Жыл сайын Ганеш Чатурки күні Кальяниге жаңа киім әперетімін. Мүмкін болса, оған жаңа киім әпер. Өтінем. Маған тағы бір жақсылық жасаш. Кальянимен сөйлестірші. Кальянимен сөйлескім бір. Өтінем. Анупри. Өтінем. Кім хабарласты? Сен неге үндемейсің? Атул Дешмук. Кім ол? Телефонды бер. Бер. Апа, бұл жерден кетейікші. Мен жөтеле бастадым. Атул түрмеде ме? Атул мен Ануприя? Хабарласып тұра ма? Оқдайым, апам бұл кім деп сұраса, не деп жауап берем, басқа жағынан барай. Шынымен ақ, осын шамақша Ануприяға Атул үшін керек болған ба? Құдайым. Ақеле, не болды? Мұнда отыр. Құдайым ай. Абайла. Ануприя мен Атул бір-бірімен хабарласып тұрады екен ғой. Атул түрмеде екен. Атулдың түрмеде отырғанын білемін. Мен онымен кездесу үшін түрмеге бардым. Құдайым. Атул желіде сенімен сөйлескісі келеді. Әке, әке! Алло! Уақытың бітті. Мырза. Алло, әке! Халіңіз қалай? Әке! Алло! Әке! Алло, әке! Алло, әке! Әке! Мырза, мен әлі сөйлесіп болған жоқпын. Қызыммен сөйлескім келеді. Жоқ, жоқ. Бір минут. Мырза, мені тыңдаңызшы. Онымен бір минут сөйлескім келеді. Бұл не мазағың? Осының бәрін кек алу үшін істеп жүрсің бе? Сен маған әдейі ішімді күйдіру үшін. Әкем байланыс үзгеннен кейін бірақ келдің. Бұл не мазағың? Қалай түсінуге болады? Кальяни, тыңдашы мені. Жібер мені. Түрегел. Киіміңді ауыстыруға көмектесейін. Қажеті жоқ. Сонша уақыттан кейін әкемнің дауысын естудің сәті түсіп еді. Бірақ мені ол мүмкіндіктен айырдың. Ханым, ханым сізге тез келсін дейді. Жарайды. Мен онымен кездесуге барғам. Алайда кездесе алмадым. Атулға Матхориді өлтірді деген айып тағылды. Бірақ Атул... Менің көзімше ол әйелдің атын атама. Ақиле, бәрібір емес пе? Сенің қымбатты Ануприяң Атулмен жиі кездесетін көрінеді. Сол үшін оған ақша салып жіберген. Ануприя, сен... Жетер. Мұнда кел. Апа, халіңіз жақсы ма?
Атул мынаны саған жіберіпті. Міне. Мен саған оны мен барлық қарым-қатынасыңды іздеп едім ғой. Бірақ оны мен әлі араласады екенсің. Оластай бізге Атулдың түрмеде отырғанын айтуды қажет санамапсың. Жауап бер. Апа, білем. Мен күнәмді мойындайым. Әйелім болғанына қарамастан, басқа елге ғашық боп қалдым. Және сіз берген кез келген жазаны қабылдауға дайынмын. Мен күнәмді мойындайым, әжей. Апа, білем. Мен күнәмді мойындайым. Мен күнәмді мойындайым, әжей. Және сіз берген кез келген жазаны қабылдауға дайынмын. Білезіктерді сатқан ол емес, менмін. Маған ақша керек болды. Әлгі білезіктерді Ануприядан тартып алдым. Сосын оларды сатып жібердім. Ануприя, мына қыз. Рас айтып тұрмын. Бұл жолы рас айтып тұрмын. Ол кінәлі емес. Құдайым ай, сен ялар емеспін. Қаршадай басымен үлкен опасыздық жасады. Апарна, Ануприяның әшекейлерін қайтарып бер. Бірақ апа, бұған жеңгем кінәлі. Доғар. Ол қателік жасады. Сол үшін міндетті түрде жазасын алады. Ануприя емес. Ганеш Чатуртхи прасадына қажетті дәмдеуіштерді сен ұнтақтайсың. Саған ешкім көмектеспейді. Жақсы. Құдайым ай. Апа, бөлмеңізге барайық. Демалуыңыз керек. Жүріңіз. Кемпірдің халі нашарлап кетті. Демек үнсізді қантымның пайдасы тиіп жатыр. Керемет. Абайлаңыз. Тоқта, Ануприя. Сен әлі сұрағыма жауап берген жоқсың. Жетер. Құдайым ау. Апа, сізге не болды? Дәрігерге апарайын ба? Дәрігерді үйге шақырайын ба? Апа, өтінем айтыңызшы. Шіркін. Шіркін. Дәрігерлерде кез келген дерттің дәрісі болса ғой. Бірақ сен білесің бе, мен шыны мен. Бұл дертті сезінгім келеді. Сен бүгін мені қатты ренжіттің. Менің тыйым салғаныма қарамастан, Атулмен хабарласып тұрыпсың. Мұны маған айтқан да жоқсың. Бір
Bir nerse esinde bolsun. Atuldan bul üyge katsı jok. Bul üyde eşkimde Atuldan atın atamayt. Jäne onun zattarın üyge äkelmeyt. Кешіріңіз, апа. Мен бұлай болғанын қалаған жоқпын. Бірақ Атулдың қызы отбасымыздың мүшесіне айналды.